Ұлттық қауіпсіздік комитетінің алғашқы төрағасы мемлекет қайраткері генерал-лейтенант Болат Баекенов 80 жасқа толды. Ардагердің құрметіне орай Алматыда үзеңгілестерінің бастамасымен музей ашылды. Ұлттық қауіпсіздік комитетін басқарған уақытындағы жұмыс кабинеті ардагерге арналып жасақталған. Онда генералдың жеке заттары, құжаттарының көшірмесі, мемлекеттік марапаттары мен шетелдік әріптестерінен келген сыйлықтар қойылған. Болат Баекенов тәуелсіз елдің арнайы қызметін құрып, құқықтық базасын жасақтаған тұлғалардың бірі. Ол ұлттық қауіпсіздік қызметін бүгінгі күнге дейінгі дамуына үлкен үлес қосты. Мемлекет қайраткерінің құрметіне арналған музейдің ашылу салтанатына ұлттық қауіпсіздік комитетінің ардагерлері мен қазіргі қызметкерлері қатысты. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің тарихында Болат Абдырханович Баекенов ол кісі болды ең бірінші төраға. Сондықтан міне 30 жылдан асып кетті. Болат Абдырахманович сонда үлкен үлес қосты. Әрине еңбегі өте зор. Ол кісінің білесіздер, бірнеше мемлекет қайраткері болғасын, ол осы комитеттен кейін президенттің күзет қызметінде бастығы болды, басшысы болды. Одан кейін ішкі істер министрінің министрі болды.